Ендігі бақ тірегім, дара қыран жан әке. Сенің Туған туыс, ағайын, дос жарандар, әке жайлы шырқайтын асқақ ән бар. 60 жасқа толғанын әкеміздің бөлісеміз сіздермен, жақсы адамдар. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді асқар таудай әкеміз Жұмақан Оспанұлының 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 11 наурыз күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз: Шелек ауылы, Жібек жолы көшесі 25 Б, Алтын алма мейрамханасы. Той иелері: жұбайы, ұл қыздары. Сіздерді асыға күтеміз.